Бал татыған бал махаббат, тұзсыз астай тұрлауы жоқ, барша өмірден биік екен шоқтығы, топан суды қайнатада оттығы, ергебекке кез келетін қара тас, қас сұлу қыз, уақытсыз қара өлім, маған бүгін кез келіп тұр, бас тартуға жігіттігім, мұрса берер, мұрса берер жоқ түрі, ғашықпын мен, шын ғашықпын, жалын отқа өртенуде өзегім, абыз маған айтпаса да, алдымда жал бар әрине сеземін, Есен батыр намысына қамшы басар, сұрар менен кезегін, бірақ әсте шамам менің жетер емес, өзгертуге махаббаттың өзеңін, мен қайтемін, ойда жоқта ғашық оты маздаса, жапал бауырым ол да келер, хабар алып ағасынан азбаса, абыз атам бар әрине, тентегім деп мен жағыма шығатын, қисық еспенбеттер келіп, қыңыр билік қолына алып, ат құйрығын пешенеме жазбаса. Өлеңді жазып оқыған Байыт Қабанұлы. Өлеңім ұнаса, арнама тіркеліп, пікір жазып отырыңыздар.